болып жаңағы жарқылдап ортаға шығып жаңағы тартып қалғанда былай тұрып жаңағындай үстіне мінеміз и бір қораның үстінен бір қораның үстіне секіреміз. сен тұр мен ататын бір қыздар бар жезқазғанның деді. Бірімізге қарады, саған ондай келін керек пе деген. сосын әйел естісе мына подкаст содан кейін алған режим Асықпай біз тік жаңағы солдат болсақ өзім бірақ жүректің түбінде қалып қойған бір не бар, сезім бар жаңағы. Бәрімен қыздармен бірге қатармен типа я тоже не лыком шит. Еркек шаруа болып өскен қыздар жаңағы мынадай қатын болады деп жаңағы Астанаға көшкенде нағыз қиыншылық сонда болды. Жаңағы жұмылып бірігіп шешкен сол дұрыс. Қайырлы күн достар. Бүгінгі біздің отбасылық подкастымызда алғашқы қонақтар ол керемет жұп. Биыл өздерінің отасқандарына 34 жыл болған менің жаныма жақын адамдар. Пап, мам, сәлем. Бірінші сұрақ ол өздерінің балалық шақтарын туралы айтып берсеңдер. Қалай өтті, не армандадыңдар, қандай ойындар ойнадыңдар, мүмкін бір ерекше естелік бар шығар, бір оқиға қысқаша айтып өтсең. Енді менің балалық шағым бұл қазіргі Ұлытау облысы Жаңаарқа ауданында, сол жолдың артында, темір жолының артында өтті. Ауылымыз өте сондай үйған, қазағы қаймағы бұзылмаған сондай ауыл. Ертеректің енді шет несін көрген, жылқы, қой, сиыр, соның бәрі жаңағы бар жерде. Жаңағындай сондай жерде мен балалық шағым өтті. Үлкен шешемнің қолында өстім. Мен апам деймін. Жаңа тишім. Сол кісі қолында кішкентай бала кезімнен бастап сол кісінің қолында өстім. Тәрбиелендім. Енді әкем мен шешемді өзім аға мен жеңге ретінде көрдім. Вот сол арманымыз енді бітті. Бала кезімізде қандай армандар? Сол Ши ауылда, жаңағындай Шидің ортасында жалаң аяқ сол жүгіріп, малдың алдына шығып, малға барып, мал бағып, қой бағып деген сияқты малдың кезегіне барып, су тасып, тағы не етен енді. Сондай жаңағы сондай тәрбие көріп өстік енді біз жаңағындай. Бізді енді жаңа кереметтей еркелетіп, жаңа қазіргі заманның балалары сияқты жаңағындай сөйтіп өсірген жоқ енді. Бізді кәдімгідей жұмыс болса, сол жұмысқа салып өсірді бізді. Одан енді жаман болған жоқпыз енді. Жақсы. Енді мен бала кезімдегі бір арманым ол жаңа көршілердің балалары бәрі тай жабағы мініп, қыстың күні жаңа қысқы каникулдарда жаңағы бір перекладина қойып қояды, былай қардың екі жақ жағына етіп, соның үстіне секіртеді жаңағы. Сол көршіміздің жаңағы бір тайы болды жаңағы, соныкі керемет секіреді. Сосын секіріп кетеді, әр жағына барады, жаңағы дізгінін тартып қойып қалса жаңағындай ана серка дейді, жаңағындай екі аяғын көтеріп бүйтіп тұра қалады. Менің арманым енді сол болды, сондай бір не тай мінсем екен деп жаңағы. Сол жаңағы айтып жүрдім қызықтап. Сосын енді мені ер бала болғаннан кейін өзім кішкене бала кезімде кішкене аурушаң болдым, кішкене көп ауыра бердім. Соны жаңағындай аттан құлап қалады, тайдан құлап қалады деп кішкене қорқақтады, бірақ дегенмен де үйде тор жорға деген болатын жаңағы. Сол кезінде жаңағы ол кездің ақшаларымен енді 1100 рубльға сатып алып келді жанымызды алға бастаған жерден. Жаңа төрт аяғы бірдей жорға, су жорға деп айтады жаңағы. Сол ауылдың шалдары келіп отыратын жаңағы, егер осыдан жаңағы құлын туса, жаңағы тай кезінде келіп жүгіртеді, көреді, соны айырбастап аламыз. Үлкен жоғары тайға, байталға деп жаңағындай келіп отырады, жаңағы апаның шайын ішеді, көреді, соны сыртқа шығады, жаңағы соны айдап жүгіртеді, әрі бері. Содан жаңағы не жорға тумады жаңағыдан. Өзі керемет жорға жаңағы. Соның жаңағы несіне мініп, жаңағындай болмайды жаңағы. Мініп, әрі бері жаңағындай жүгіртеміз, шабады да, бірақ жаңағы не секірмейді жаңағына. Үйрете алмай қойдық соны жаңағындай. Сол арманым сол болып еді жаңағындай. Бір мәне бап жаңағы жарқылдап ортаға шығып, жаңағы тартып қалғанда былай тұрып жаңағындай. Содан секіріп кетіп дегенде. Сол цирк балалық шағымыз ғой енді. Содан
сол циркқа жаңағындай кішкене енді қызығушылық болды. Сол мына үш тасты алып алып былай жонглировать етіп, сосын бөшкенің үстіне таяқ қойып бүйтіп жаңағындай бүйтіп тұрып деп сөйтіп үйренеміз. Жаңағындай сол балалық кездегі бір кішкентай бір қызықты шақтардың бір керемет уақыттары енді болды, енді шыны керек. Менің есімде папам кішкентай кезімізде сол жонглировать ететін, біз аузымыз ашып, баба тағы істеші деп, менің балаларға сондай таңғаларлық жағдай болатын. Күшті, керемет, рахмет. Мам, сен ше? Енді менің бала шағым Қарсақпай ауылында өсті. Қарсақпай поселок дейміз да. Ауылда Ұлытау облысы. Қазір сол жерден негізі Қарсақпайдан басталған мыс шығару. Сосын кейіннен Жезқазған қаласына үлкен завод салынды. Негізі Қарсақпайда басталған. Ағылшындар 1916 жылы сол заводты салып, Қарсақпайдың басында сол жерден мыс шығарған. Енді менің жаңағы папа айтып жатыр ғой, жаңағы малмен сондай жаңағы үй шаруашылығы болды деп. Бізде енді поселок болғанмен бізде мал ештеңе болған жоқ. Біз этажды үйде тұрдық. Бірақ менің жаңағы балалық шағым ол бір 2 этажды үйде тұрдық. Неше 20 шақты пәтер. Сол жердің балалары бір үйдің баласындай. Кешке жақын жаңа әке-шешеміз далада жаңағы столдар бар, бәрі үйлерінен шығарады, кімне әкеледі, жаңа тамаққа. Сосын ең үлкендер тамақ ішіп алады, сосын балаларды біз шақырады, біз ойнап жүреміз. Сол жерде жаңағы самаурын қойылады. Кәдімгідей этажды, 2 этажды үй болғанмен, бірақ есік алды кәдімгідей үлкен бір үй сияқты болды. Өте қызықты біздің именно осы балалық шағым жазда керемет болатын. Ол жаңағы папаларымыз бірігіп мойшаға барады, мамаларымыз бірігіп мойшаға баратын. Соны кешке жақын келіп, жаңағы сол самаурын қойып, біз түнгі 12-ден асқанша жаңағы 12 палочек, да, как сондай, да, ойнаймыз. Оның үстіне жаңағы біздің 2 этажды үйіміз орналасқан жері Қарсақпайда адамдар білетін болса, тура үйдің алдында ар жағында сквер болатын, кәдімгідей талдар. Прям небольшой сквер такой. Ол жердің талдары кәдімгідей үлкен, бір-біріне бүйтіп жалғасып, жигида бар, сосын жаңағы что у нас еще растет? В общем, талдар бір-біріне кәдімгідей бүйтіп жақын орналасқан ба. Соның үстінде біз ляпа ойнаймыз, бірақ жерге түспеуіміз керек та. Жаңағы секіріп бір талдан бір талға. То есть есть возможность, есть возможность именно не спускаться на землю, а прыгая друг друга, сөйтіп жаңағы бір-бірімізді нетуіміз керек. Кто этот водит или что. Сонда қазір ойлаймын, бізге ешкім оны, немесе әке-шешеміз оны көрмеді ма? Солай ойнап жүргенімізді. Әйтпесе қауіпті нәрсе ғой. Өйткені талдың біреу үстіне қарай мініп кетеді. Өйткені үстіңгі жағынан веткаларды бір-біріне қосылады да, үстіңгі жағынан секіреді жаңағы бір талдан бір талға. Кто-то пониже вот так вот. Соны көрмеген шығар деп ойлаймын, өйткені действительно денсаулық как бы, бірақ ешкім құлап та жатқан шығар, бірақ такого серьезного. Ойынның несі қызуымен. Тура Маугли болды. Қазіргі заманда ол ойынның аты Пол это лава. Тез айтқанда полталава. Ойбай. Сондай ойындар ойнайды біздің балалар. Вот сондайды ойнадық. Сосын жаңағы тағы да бір айтайын дегенім, үйдің жаңағы артында бәрінің енді қоралары болады. Сол қоралардың орталарында 1 метрден астам ара қашықтық. Сонда жаңағы қораның үстіне мінеміз, и бір қораның үстінен бір қораның үстіне секіреміз. Тоже, в общем, былай қарап тұрсаң, экстрим сплошной. Соның бәрін біздің әке-шешеміз көрмегеннің арқасында біз сойтып өстік. Зато это, былай денемізді шынықты өзім. Енді секіру, ол жаңағы күнделікті ляпа, күнделікті жаңағы анау резинкамен секіру, сосын андай неме, маг ойнау, ол жай, асық ату. Ол менде керемет күшті асық болатын жаңағы.
оны айтпағанда есік алдында жаңағы алтыбақан бар, алтыбақанды мінеміз, кім ең жоғары кетеді, ең жоғары тербетіліп секіреміз ана алтыбақаннан, кто дальше прыгнет. Это вот мое детство. Я не выдумываю, ну как бы есть как есть, да. Мен негізі кішкентай кезімнен вообще көйлек кимеген баламын ғой, шалбармен сөйтіп балалармен бірге енді қыздар да секіретін біздің енді. Сол жаңағы мен айтайын дегенім жаңа 12-20 үйдің балалары бәріміз осылай. Чуть старше, чуть младше, үлкені бар, кішісі бар. Осылай өстік енді біз. Рахмет. Мал болған жоқ, бірақ өзімізді адреналин болып өстіңдер ма? Жаңа ойын демекші. Біздің де жаңа көп ойнайтын ойындарымыздың бірі енді. Біз кеңес үкіметі уақытында болды ғой біз енді жаңа солардың ойындары келеді, жаңағы пионер лагерьларға барғанда алып келеді балалар. Сонда жаңағы перекати поле дейді жаңағы. Сосын ана знамя дейді. Екі жаққа бөлініп аламыз да, ортасынан сызық сызамыз да, жаңағы знамияны анау түкпір жағына қарай тығып қоямыз да, соны алып кетуіміз керек. Знамияның жаңағы күзетшілері бар, аңдайтын жаңағы. Сосын оны жаңа алып кетіп бара жатып, қолың тиіп кететін болса жаңағыда, сен сол орында тұрып қаласың, знамияны қайтадан орнына апарып қояды. Енді сен жақтан келген адамдар, жаңағы балалар, сені келіп алып кету керек, жаңағы жетектеп. Сондай ойындар ойнайсың. Сосын енді сәл қар еріп, күн жылына бастаған кезде, қыраттау жерлерде кішкене қар кете бастаған кезде жаңағындай асық ойнаймыз. Асық жаңағы 6 атары бар, жаңағы 3 атары бар, 3 табан дегені бар. Содан жаңағы асыққа кірісеміз. Содан қар молынан еріп жаңағы жер кепкен кезде жаңағы ойындарға кірісеміз. Сондай өте қызықты, думанды болып өтетін біздің жаңағы балалық кезіміз. Өте қызықты. Керемет. Негізі қазір оны да біздің балаларға үйретуге болатын еді. Әсіресе асық атуды біз жинап жатырмыз ғой, ақырында. Сол рахмет. Енді балалық шақтан сәл былай өскелең уақытқа, подростковый уақытты алмай қойып, енді бірден студенттік шаққа кетеміз. Өздерінің бір танысу тарихтарын туралы айтып берсеңдер. Және бір-бірлеріңді алғашқы рет көргенде қандай әсер алдыңдар, қандай ой туындады? Не сендерді былай жақындатты, бір-біріңге не тартты? Енді оның себебін бірінші айтайын жаңағы қызымен танысу деген. Енді әлі ойымызда бола қойған жоқ, енді мен өз басымда оқу болды бізде. Бізде жаңағы Алматинский архитектурно-строительный институт, жаңағыда сызу, оқу бізде қатты ауыр, сондықтан біз жаңағы өзіміздің орбитадан көп шыға қоймаймыз жаңағындай. Сосын мен жерлес, өзім жолдасым, қазірге дейін араласып қаласамыз, отбасымызбен. Ермек деген жігіт каникулға барып келді, бұзылып келді. Әке-шешем айтты жаңағындай, дипломмен бірге жаңағындай. Қызақ келді деп жаңағындай. Сосын екеуміз план құрдық, не істейміз деп жаңағы. Сосын мен ұсыныс бердім. Енді қай жерге барамыз? Бірінші мына нархоз институтына барады, жаңағы общежитиясы жақын. Соған барады, жерлестер кездесуі болады. Соларға жаңағы ауылдың қыздарын. Оған тапсырып жүріпті. Бөтен жерден қыз алма, тек ауылдан ғана қыз ал деп. Енді содан кейін жаңағы бірінші жаңағы сол Қарлаштардың общежитиясына жаңағы бардық. Барды жаңағы проходнойдан өтіп бара жатқанда, сосын енді Жанарқа десек нетпейді ғой, білмейді ғой енді, ауыл ғой, жаңағы аудан орталығы. Сосын жаңағы облысты айту керек болды. Жезқазғанның қыздары бар ма деп. Бар, андай осындай бөлмеде. Қай бөлме тұрып едіңдер сендер? 115. 115-ші бөлмеде. Сен тұр, мен ататын бір қыздар бар Жезқазғанның деді. Бірімізге қарадық, саған ондай келін керек пе деген. Амал жоқ. Бардық енді, көрейік, танысайық, білсейік деп жаңағы. Сосын барып едік, шынымен де бар бізді жаңағындай, сендер бізді неге шақырмайсыңдар, тек қана жанарқалықтарды шақырасыңдар ма деп жаңағындай. Сол жанарқалықтарды іздеп жүрміз енді, көреміз деп қоямыз енді. Көреміз деп қоямыз жаңағы, бұлар жаңағы бізді шақырыңдар, біз бәріміз Жезқазған облысымыз, давай деп жаңағылар. Сосын оның ішінде жаңағы бір қыз жаңағындай кімге ұнатты енді. Сосын мынауды енді жолдасымның әйелі естісе, мына подкасты содан кейін оған ренжіп содан бала кездегі болған шаруа. Сосын Қарлаш жаңағыда біз шайды қойып, бізге дастарханды жайып, жаңағы нетіп бізді күтіп, әңгімемізді бәрі жарасып, содан жаңағы шыққаннан кейін
енді былай киноға бару керек, театрға бару керек дегенде сонымен енді жалғыз өзің шығара алмайсың ғой. Сосын маған да жаңағындай бірақ Қарлығаш маған шығарып салып тұрғанда неге проходнойға, сонда маған бір көргеннен кішкене ұнатып қалдым. Бірақ оны мен сырымды айтқан жоқпын. Жаңағы сосын жаңағы кімді сол жаңағы бір-екі рет келдік, соны в общем болмады. Сосын ол басқа жерден басқа қыз іздеймін деді жаңағындай. Қазір тұрып жатқан келіншегіне сол жаққа барып, пединститутқа барып, содан кездестіріп, сонымен ақыры соған қосылды жаңағындай. Айтқанымда жаңағы дипломмен бірге жаңа келін алып барды жаңағындай. Сол жаңағы бірінші ұнатқаным Қарлығашта сонда жаңағы. Ал несі соны көңіл аударды? Қыздар көп болды ғой? Қыздар көп болды, аха. Жаңағындай бір қарарлық қылтыларында қыздар да керемет қыздар болды жаңағы. Айтты ғой басында, сен тұр мен атайын деген қыздар деп жаңағыдай. Бұның жаңағындай дастархан жаюы, сөздің ойлау өрісі, сөйлеген сөзі, бізге деген жаңағындай құрметі жаңағы соны маған ұнап қалды. Сол сен көңіліңді аулады, бір? Иә. Керемет. Ал мам, сенде ше? Қай моментте папа көңіліңді аулап қалды? Енді ол моментте енді ұнап қалдым деп айта алмаймын, өйткені енді бірінші рет көріп тұрмыз ғой. Біз үшін бұлар енді ересек, 4 жас үлкендігі бар. Бұлар жаңағы кәдімгі жігіт біз үшін. Біз енді бірінші курстағы жаңағы первокурсники, сосын жаңа келіп жаңағы вечер землячество жасаймыз деп жаңағы біз аға ретінде қарадық та, сосын бұлар жаңарқалықтар. Біз де жезқанбыз, біз де бөтен емеспіз деп баяғы жаңағы айтып жатқанымыз. Мен сол уақытта аяғыма бір ыстық сорпа құйылып алып, өзім ақсамдап жүргем, сабаққа бармайтынмын. Ертайлар келгенде мен далаға шығып, в общем, волейболға кетуім керек болып тұрған, соған асығып тұрғам. Бірақ енді келгеннен кейін қарсы алу керек, сосын уже мен киініп жаңағы допты алдым ба, жаңағы менімен бірге ойнайтын жаңағы қыздар бар, ұлдар да бар. Соларға кәдімгідей қазір бұларды да шығарып салдым, ары қарай стадионға кеттім мен. Тура біздің 3-ші барда, нархоздың жанында 3 бар общежитие бар, соның 3-ші бардында тұрдық. Соның тура артында үлкен стадион бардым. Жастар жиналатын. Сол жерге бара жаттым. Сонда енді біз орысша, бәріміз орысша, жаңа Жезқанның бір Балқаштың қызы бар, үшеуміз Жезқанды, қазірге дейін бір отбасылық бірге жаңағы араласасың. Да, араласамыз. Бұлар енді қазақша, орысша сөйлемейді, тек қана қазақша. Түсінеміз. Біз орысша жауап беріп жатырмыз, бұлар қазақша жауап беріп жатыр. Сонда кәдімгі енді былай бөліп именно деп айта алмаймын енді папаны. Сол моментте бөліп деп айта алмаймын. Кейін уже келе бастағаннан кейін сосын келе бастағаннан кейін именно сыпайылық болғанда біз енді орыс мектебінен өскен, да, нет дегенде. Резкий. Да, резкий. Ондай емес, именно маған в первую очередь жаңа папаның жаңа осындай бізге деген жаңағы құрмет, иә, қыз балаға деген құрмет, сосын жаңағы сөйлеу дәрісі асықпай, біз тік жаңағы солдат құсап, өзім үшін да айтып. Папаның жаңағы сондай бетіп, именно бәрі сөзден басталады ғой. Сосын сыртқыда енді келгенде де всегда опрятный, сондай қызға не ұнайды? Опрятный, высокий дегенде. Сосын жаңағы мүмкін жерлесіміз болғанда да мүмкін тоже сыграла немаловажную роль. Не, вот міне осы менің жарым болады деп қалай шештің? Қалай шештіңдер? Қалай? Не ой болды? Енді біз сол оқудың аяғы ғой, енді 5-ші курстарда, бұл 4-ші, 5-ші курстарда. Одан кейін мен сол диплом алып, сосын елге келдім. Елге келдімде жаңағы жұмысқа орналастым архитектураға. Ол кезде райком, исполком деген болады, содан жаңағы при исполкоме, при архитектура жаңағындай УПО деген жаңағы организация болды, соған жұмысқа орналастым. Сосын енді үйдің ішіндегілердің бәрі айтып отты жаңағындай. Үйлену керек деп ұсыныстар көп түсе бастады жаңағындай.
сосын бірақ жүректің түбінде қалып қойған бір не бар, сезім бар жаңағы Қарлашта. Сосын бір күні хат жаздым ғой, мен хат жаздым, хатыма бір не келді, жауап келді, Қарлаш. Сен оған кәдімгідей хат жаздың? Хат жаздым. Сосын телефон шалды. Как раз мен егер үйленіп қалатын болсақ, мына үйді дұрыстайын деп, жаңа ағатайыммен келісіп, әкемнің аты Мәулен, сол кісімен келісіп, мына үйді кеңейтіп, кішкене дұрыстап, жақсы ремонт жасасақ етеді, мен 3 ай каникулда боламын деп жаңағыдай. Жарайды деп, материалдар, анау-мынаулар әкелейді, бірақ мен енді жұмыстамын, өзің бірдеме қыласың деп жаңағыдай. Ол уақытта сен 20? Мен енді ол кезде сол 24 сондай кезде шығар, 23-24-те шығар. Студент кезде бастадым айтпақшы, үйді бастап салуды. Содан жаңа үлкен үйді барып, ескі үйді бір қопарсаң біледі ғой, бәріге шыға берді. Соның ақырында жаңағыдай 70%-ын жаңартуға тура келді жаңағы бәрі. Соны үйді жасап кең, 5-те 7 қылып, залын салып, жаңағы үлкейтіп, сөйтіп, соның ішінде штукатур етіп жатқанмын жаңағы. Штукатур етіп, бір звонок келді. Мен сөйтсем Қарлаш екен, Қарлашпен екеуміз сөйлесіп, сосын мәз болып қалдым жаңағындай, көңілім көтеріңкі, настроение, жұмыста жүріп кетті сразу жаңағы одан сайын. Сосын немен, как раз ол уақыттарда бұлар да бітіріп келді. Неге, жезқазғанда. Сосын мен как раз ауылда бір жаңа постэлектрическая централизация дейді, вокзалдың жанында бір здание салу керек болды да, заказ берілді жаңағындай. Сол проект бойынша Жезқазғанға көп бардым, сосын Қарлашты іздеп тауып алдым. Қарлаш одан да әдемі болып кетті, прическасындай ер балалардың прическасы сияқтанған, әдемі болып сондай. Есікті ашып қарсаған кезде жаңағы махаббатым одан 2 есе оянып кетті жаңағындай. Таңдауым дұрыс екен дегендей жаңағындай. Содан жаңағындай келіп жүрдім, сосын жаңағы сыртқа шықтық, сонда бірінші рет ұсыныс айттым. Қалай қосылса қалай болады. Енді бұл қаланың басындағы, Жезқазған басында оқып бітірген орысшалаушы. Сондай болды. Өзім де ойланып, күмәнданып жүрдім, ауылға бармайтын шығар. Енді не болса да көрейін деп жаңағындай. Сөйтіп ұсыныс тастап, сосын егер көнбесе, барып алып қашайын дедім мен, не болса да. Ол кезде алып қашу деген болады. Норма ғой енді ол уақытта. Біз өзіміздің ауылдың мәшіне жоқ, ол кезде жанымдағы жолдастарымыздың Орал мотоциклмен алып қашқандарымыз болған жаңа. Сөйтіп көп қызықтар болатын. Сосын жаңағы жолдағы жолдастарым да жаңағы класстасым, әрі түп нағашым болып келеді, Күнтуған деген жолдасымыз жаңағы. Ей, онда тұрған не бар? Аламыз деді, көмектесемін дедім. Алып қашамыз деп жаңағындай. Сөйтіп ұсыныс тастап едім, ол жаңағындай бөлген жоқ, жаңарға, анау-мынау деп ойланып қалды, жаңағындай. Сол енді танысып жаңағы алғашқы жаңағы ұсыныс бергендерім менің. Мама, сенде қалай болды? Қашан сен мысалы папаны өзінің жолдасың ретінде, болашақ балалардың әкесі ретінде қашан көре бастадың? Бұл қызық болды. Негізі енді Алматыда қыз болып, жігіт болып жүрдік қой енді. Сөйтіп киноға да бардық, танцыға да бардық. Әуезов театрында? Да, Әуезов театрында, ой, осенний балға барып, вальс билеп, басымыз айналам болатын. Негізі енді одан кейін енді бітіріп кетті, ауылына қайтып. Мен де ары қарай тағы да бір 4-ші курсым қалған. Сол бізде группаласымыз қыздар 3-ші курстан кейін тұрмысқа шыға бастады. Тұрмысқа шықпаса да кәдімгі уже серьезный намерениемен бір-біріне жаңағы әңгіме айтып, осылай деп жаңағы міне уже тұрмысқа шыққалы жатырмыз дегенде сондай әңгімелер болды. Сосын бір сабақтан келе жатқанымызда ана не дейді, сандырақтың айтқаны келеді дей ма, сөйтіп келе жатқанымызда жаңағы енді маған мен үшін мақтанғандай сияқты болды. Түсіндім. А мен как будто ешкімге керек жоқ сияқтымын да, өз-өзім солай сезіндім. Я мен де тұрмысқа шығам, осылай ертай туралы айтып жатырмын да, ну конкретно, то есть я не говорила о чем-то там вообще. Фактически такой человек есть.
ол жаңа қазір бітірді ауылда, вот я закончу, вот біз қосыламыз деп жаңағы бәрімен қыздармен бірге қатармен, типа я тоже не лыком шита дегенде. Қызық қой қазір. Сөйтіп айта салған болатынмын. Бірақ өзім енді думал, бітті, енді кетті, ауылына кетті, енді че, мы дальше учимся. Именно сол моментте серьезно ойланғаным жоқ. Жаңа қыздардың жанында олардан кем болмайын деп айта салған болатынмын. Да, вот бірдеңе деп осылай. Сабақтан келе жатқанда. Бір жылдан соң кетіп тұр. Да, бір жылдан соң уже мен сабақтан жаңа неге Жезанға енді келіп жұмысқа тұрдым. Сол уақытта жазда жаңа ертең келіп. Сонда енді тағы да бір айтатын нәрсе айтпақшы. Жаңа менің я деп айтуым, жаңағы жаңарқа басқа деп бөлмеді деп отыр ғой енді. Шында маған бәрібір болды, өйткені мен өзім қарсақпайлықпын. Мен жас кезім осы ауылдық жерде өскеннен кейін маған ауыл деген ол бөтен нәрсе болған жоқ. Мен оқуға барған бұрын мен 1 жыл бойы курьер болып жұмыс істегем Нацбанкта, Жезқазғанның басында, қаланың басында. Сол жерде мен есімде өзім енді 17 жасар баламын ғой, курьер әрлі-берлі жаңа қағаздарды тасып жүреді. Сол уақытта институттан жас қыздар келген, экономист болып. Соларға қызығып, әп-әдемі, олар бәрі жаңағы прическа нелер. Сосын мен жаңағы оқу бітіріп келмеймін ба, мен қайтадан сол Нацбанкқа келдім. Уже естественно жаңағы өз маманмен жаңағы операционный управленияға келіп жұмыс істеп жатыр. Сол жаңағы қыздарды көрдім да. Уже 4 жыл өтті, мен 4 жыл оқыдым. Олар 4 жыл жұмыс істеп, тұрмыс құрмаған. Ну, тоже енді әдемі, все понятно. Но бірақ тұрмыс құрмаған. Сосын мен жаңағы енді ойлайсың ғой, енді ол қалай сонда. Жаңағы тура солар сияқты мен де ертең. Мен бітіргенімде именно банктың жұмысында өте қатты өзгерістер болды. Біз түнге дейін жұмыс істейтінбіз. На выходных до ночи, тем более национальный банк ол уақытта жалғыз банк болады. Сосын ғой ол бөлініп көп банктар ашылған. Соны ойладым, мен мына жұмыспен, мен көріп тұрмын уже, мен ешқайда шыға алмаймын. Өйткені жұмыстамын. Менде ешқайда шыға алмағаннан кейін ешқандай жаңағы ешкіммен таныса алмайсың ешке. Сосын придется, кім бірінші ұсыныс береді, соған барасың. Жоқ, ол болмайды деп. Ну, это чисто такое было, ну, один из, да, рациональное такое мышление. Сосын оның үстіне жаңағы, может, я себе не отдавала отчет, но өзім іште, видимо, ертайды ұнатқанмын, а бірақ өз-өзіме жаңа нетпеймін. Не признавалась, да? Не признавалась, да. Оның үстіне енді ерта келіп, осындай өз адамның кәдімгідей шын жаңағы сезімі беріледі ғой, ол сезіледі, иә, сезіледі. Сондықтан, думаю, нет, білет, мен қандай болғанымда, с меня лишнего требовать не будет, будет знать, какая я есть, да, то есть өйткені Алматыда жүргенімізде енді ол жерде майысып жүргеніміз жоқ, шыны керек. Өйткені там жігіт ретінде осы мені ұнатсын, осыған ұнайыншы деп сөйтіп майысып жүргеніміз жоқ. Сондықтан как есть солай жүрдім, оның бәрін ертай білді. Сондықтан сондай шешім я деуге кәдімгідей соның бәрі, сол ойдың бәрі бір жерге тиісті, сосын жаңарқаға кеттік. Қандай керемет. Бірінен айта кетейінші, адамның тәрбиесінде жаңағы ата-анадан басқа мұғалімдер, ұстаздардың да жаңағы несі көп рөл атқарады екен. Сонда бізде тарихтан беретін Еркінеген Берлин деген бір кісі жұмыс істеген, сол кісі айтатын жаңағындай жаңа еркек шора болып өскен қыздар жаңағы мынадай қатын болады деп жаңағы сол ойымда қалып қойыпты жаңағы менің. Сонда кімдер жаңағы кімдермен кілең жаңағы керемет қыздар жаңа кездескен кезде жаңағы қарлаштар жүріс-тұрыстар жаңа айтып отыр ғой жаңағындай. Біз сондай ұнайық деп тұрған жоқпыз деп жаңағы өздері как она есть солай жаңағыдай. Сондықтан жаңағы бір жағынан ұнатып қалғаным солда болған шығар жаңағы. Есіне қалған. Керемет. Келесі енді стадия ол енді отбасы болып құрдыңдар, сен Жаңарқаға келдің, келін болып. Алғашқы кездерде қандай қиындықтар болды және оны қалай өттіңдер? Алғашқы кездегі және
мүмкін бір 20 жылдан кейінгі? Иә, жаңағы жұрттың бәрі жаңағы неге шыға бастады, коммерция жасай бастады, қолдарынан келетін. Енді біз екеуміз тік барып тік қайтатын Қарлаш жаңағы Госбанкқа барады, мен жаңа архитектураға барамын, кәдімгідей жаңағыдай таза киініп, таза жүрді жаңағы. Сондықтан жаңағы бірден қол сыбанып жаңағы коммерциялық жұмысқа, тағы басқа жұмысқа кірісіп кетуге өте қиын болды. Сол кезде қызметтегі жұмыста жүрген азаматтардың бәрінде де сондай болған шығар деп мен ойлаймын. Көбісі жаңағындай тарай бастады, жаңа біздің архитектура тарап кетті, милицияға шақырды, мысалы өз басымда милицияға шақырды, келесің бе деп жаңағындай. Сосын жаңағы таңдау болды ортамызда, қайда барамыз бе. Содан кейін жаңағы енді жора жолдастар, жаңағы нағашыларым бәрі ақырын жаңағы коммерцияға бара бастаған, олардың жаңағы результаттары көзге көрініп тұрды. Сол кездерде жаңағы коммерцияға жаңағы бізді ауыса бастадық, ақырын жаңағы бәрін қойып тастап жаңағындай жұмысқа кірісе бастадық. Енді ауылды жерде тұрғаннан кейін енді жұмыс таңертең кешке жұмыс болғаннан кейін жаңағы сондай қатты не болған жоқ жаңағындай. Но бірақ бәрі тарап жатқаннан кейін бір сауық сайран, не дискотека, немесе жаңағындай бір театр, ол кезде мәдениет үйі деген жоқ жаңағындай. Қапаланып үйде отырып қалдық жаңағындай. Кризис. Да, үйде енді қыз жастар болғаннан кейін енді Қарлаш енді келгеннен екеуміз қосылғаннан кейін кішкене былай серуендеп бір жаққа шықса екен, анау сонда болады ғой адамда жаңағындай. Ондай болған жоқ, бірақ қапаланып үйде жаңағындай жұмыстан келеміз, шаршап келеміз, бір жағынан ешқайда шыққымыз келмейді жаңағындай. Екіншіден баратын да жер жоқ жаңағындай. Қазір енді мына қаланың басында көп қой, например, сауын сайрақ, сайран салып жаңағындай ар жерге баруға болады. Ал міне ол кездерде ауыл жерде содан кейін енді ауылдың жұмыстары кішкене не ғой, енді ауырлау ғой. Қиыншылықтары бар, жаңа нелері бар. Менталитет болғанда былай жаңағындай күнделікті тұрмыстың өздері жаңағы су әкелу, су тасу, кір жуу деген бәрі қолмен болды ол кездерде. Сондай қиыншылықтар болды, бірақ енді мен жаңағы жұмыс басынан маған жаңағындай 2 пәтерлі благоустроенный үй берді. Аты ғана енді благоустроенный деген жаңағындай. Солдан кішкене бөлек шықтық үйден. Үлкен қолымызда жаңағы әжеміз, енді апамыз болатын, жаңағы мен сол кісінің қолында тәрбиеленемін ғой. Ол кісі как раз соңғы 10 жылда жаңағы парализовать етіп, жаңағы отырып қалды жаңағындай. Соны Қарлаш жанында отырады, Қарлаш жаңағы жаныма кел дейді, жаңағы ертеректің адамдары ғой, кісілер жаңағы анау революцияның уақытынан келе жатқан. Солар сол бері қарай келген, оларда жаңағы оңай болған жоқ енді нелері, тұрмыстары нелері. Соны жаңағы Қарлаш жанына кел, әнімді айтам, сырымды айтам деп жаңағы өлеңдетіп шақырып алады да. Сосын жаңағы енді өзінің енесі бар ғой, қазіргі әже біз өзіміздің. Соны оған келін ғой, сен жұмыс істей бер деп жаңағы. Мені шақырып алады. Кімді анау жаңағында немере келін жанына отырғызып алды, жаңағы әңгіме айтады жаңағындай. Солай болды. Одан енді жаңағы ол енді оны қиыншылық дей қоймаймын енді жаңағында. Ол енді көппен көрген жаңағындай сол не ғой енді алғашқы беттегі отбасы құру әрқашанда кішкене қиындау болады жаңағындай. Студенттік кезде, жас кезде былай жүріп жаңағындай ол неткенде ол оңай болады, ал енді тұрмыс құрған кезде кішкене өзінің қиыншылықтары болады. Бір-біріне деген түсінісу, білісу, жаңағындай ойындарын көтеру деген сияқты жаңағындай қиыншылықты көтеру деген жаңағындай ол жағына енді. Бірақ оның бәрі деп ойлаймын мен, жаңағы адам бір-біріне жақсы көргендігі сыйластық. Сыйластықтары жоғары болу керек. Егер адам бір-бірін сүйсе, сыйласа, ол жаңағы бәрінде көтереді. Оның атасында, енесінде, жаңағы соның туған туыс бауырларында, бәрінде, қылықтарында, мінездерінде бәрін көтереді. Сондықтан жаңағындай мен ойлаймын, қазіргі жастарға біз енді мысалы жаңағы мен Қарлаш 1-ші курста оқып отқанында, одан 4 жыл оқыды, соның таныстық, одан кейін 1 жыл былай жүрдік. Біз бір-бірімізді біліп барып қосылдық. Қанша? 5-6 жыл? Иә, сондай жаңағына. 4 жыл енді толық бар сондай. Қазіргі жастар интернетпен жаңағы
таныса салады, бірлесе салады, бір-екі рет кездеседі. Содан кейін алады бір-біріне ұсыныс беріп, жаңа үйленіп жатады да, ертең әке-шешесі шығындалып үлкен той жасайды, туған туысқандарын көптен бері бір шақыра алмай жүрген адамдарды жаңа туған туысқандарын бәрін шақырып жаңа керемет той жасайды жаңағындай. Соның артын естіп жатасың, жаңа шамалдасын, жаңағы ажырасып кетіп жатыр деген жаңағындай. Өкінішті жаңағындай. Сондықтан жаңағындай айтайын дегенім, ауыртпашылыққа төсу үшін екі адамның ортасында бір кішкене ұшқын, шамалы бір махаббат, сүйіспеншілік, сыйластық болу керек шығар деп ойлаймын жаңағындай. Сол енді біздің тірегіміз болды, енді бір-бірімізге деген сыйластығымыз бірінші очередь. Жаңағы махаббат деп жаңағындай тым қатты бас ұрып кетпей, адамның ортасында, екі жастың ортасында сыйластық болу керек, бір-бірін сыйлау білу керек жаңағындай. Содан біз Астанаға көштік. Елдің бәрі жаңа Астанаға көшіп жатыр деді. Астанаға көштік. Астанаға көшкенде нағыз қиыншылық сонда болды. Жаңағы. Енді мен кішкене ауылда жүргенде коммерциямен айналыстым, жаңағы осы Астанаға келген кезде бір Слободка деген жерден жаңағы жер алып, кішкентай бір үйі бар, соны сыпырып тастап, орнына кішкене жаңартып үй салып алдым. Сол жерде баспанамыз болды. Сол кішкене жұмысқа орналастық, сосын шамалы жұмысқа жасап жүрген кезде жұмыс біресе болады, біресе болмайды. Енді анау әбдіренің түбінде жатқан дипломымды тауып алдым, шаңын сүртіп, керек екенін, құрылысшы екенімді біліп жаңағындай, құрылыс жағына бардым жаңағындай. Сода бір объект басталып жаңағы, бұл жерге келгенде архитектурада істедім, шамалаған істедім, бірақ содан кейін жаңағы құрылыс жағына кеттім де, содан бері бүгінгі дейін құрылыс саласында жүрмін. Сонда жаңағы объект бітіп қалғаннан кейін жұмыста тоқтап қалады. Одан кейін жұмысқа орналасу қиын. Жаңағы нетіп, жаңағы резюмеңді бересің, өйтесің, бүйтесің. Сосын жаңағы мына қарбалас заман жаңағындай осы тіршілік, үй алу керек, жаңағы басқа үйді жаңарту керек, жаңағы балаларды өсіру керек дегендей, сол немен жүргенімізде жаңағындай балалардың қалай өсіп кеткенін де байқамай қалыппын жаңағындай. Енді ғана есіміз жиып жан-жағымызға қарап отырмыз. Уже немерелер бар ма екен? Солай жаңағындай. Қаншама қиыншылық, стройканың басындағы жүрген жігіттерді, бірге істеген жігіттердің жаңағындай бір нені айта кетсем бола ма, бір случайда. Жаңағы стройканың басындағы жүрген жігіттер бір күні жұмысқа шықпай қалды. Сосын неге шықпай қалды деп жаңағы іздеп бармаймыз ба бригадан. Барсақ, күзгі уақыт қазір пәтерлер көп қой. Ол кезде пәтерлер жоқ. Жаңағы 2000-шы жылдар ғой. Сонда осы жердегі жаңағы әр жерде не бар, қандай құрылыс бар, соларды жаңағы снимать етіп сол жерде жаңағы болады. Сол барсақ жаңағы бір тұрған жерлері бір курятник па, әлде бір шошқа ұстайтын жер ме, білмеймін, бір ағаштан құрып қойған жаңағы бірдеме. Соның ішінде бар жатыр, бәрі ауырып жатыр. Как раз бір күн суып, қарлы жаңбыр болып, жаңағы қарсыға жамылып алған көрпелері, жаңағы шеттері, жаңағы будан неден жаңағы суланып қатып қалған, жаңағы мұздалып жаңағындай. Өздері тоғынып жатыр жаңағындай. Енді сондай қиыншылықтар енді өз басым отбасым емес енді. Мен енді бүкіл жаңағы осы Астананы көтерген қазақи жігіттердің жаңағы мақтылықтарын, жаңағы күштіліктерін айтамын. Жаңағы кейбіреулер енді мына биіктегі жүрген жігіттер айтады, осының бәрін өздері салғандай болып көрінеді жаңағындай. Сонда ішінен ортасындағы жүрген жаңағы мен көзім көріп жаңағы өзім еткенде осы өзімнің қара көз жігіттердің арқасы анау күннің суығында, аязында, желде анау биік құрылыстарда жаңағы басында жүріп жаңағы жел үріп әкетпей жаңағындай соның басында шыдап беріп жаңбырлы суық күннің ыстығы сол жердің бәрін көтеріліп салған жаңағы біздің өзіміздің жаңағы жігіттер. Бірақ олардың тұрмыс жағдайлары қандай, оған ешкім мән беріп отқан жоқ жаңағындай. Олар қаншама, олардың балалары да өсе бастады жаңағы. Алғашқы келген бәтті уже жаңағы ер жетіп подросток бола бастады. Олардың енді әке-шешесі мұндай тұрмыста дачада тұрып жатқандар. Олардың жағдайын кім ойлайды? Соған бір депутаттарға хатта жаздым мен. Естейік жаңағы осылай бір 15 жыл болған адам істесе бір құрылыс компаниясына жер берейік. Өздері құрылыстың басында жүр, бірдеме жаңа үйлерін салып алайды деп. Еңбектері сіңді ғой деп жаңағыны. Сонша маған ответ келді. Жаңағыдай, ертең оларға бере бастасақ жерді, мұғалімдер де шығады, біздің де еңбегіміз сіңді, врачтар да шығады, біздің еңбегімізді бағаламадыңдар ма деп жаңағындай. Деп сөйтіп жаңағы мен жауабын жаңағы депутатский жауапсыз қалды. Негізі қазір біз өте әдемі Астанада тұрамыз, шынымен де оның арт жағында қандай еңбек, қандай орасан
жертвенность тұр ғой Да. негізі. Иә мам, осы Астанаға көшкендегі қалай қиындықтан өттіңдер, соны айтып берсеңдер. Енді ең біздің өмірімізде болған қиындық, енді ары қарай қайталанбасын деймін. Ол біздің баспанасыз қалуымыз. Үйіміз сносқа кетті, содан кейін біз жаңағы бір үй сатып алатын болдық, бір үйде тұрып жаттық. Сол кредит алып, ол кредитті төлей алмайтын болдық. Сосын стройка тоқтады. 2007-2008 жылдары папа жұмыссыз қалды, мен декретте болдым ұлдармен. Сол уақытта ең нағыз қиын уақыт сол уақытта болды. Біз енді жаңағы енді 4 бала бар, кішкене расширение болсын, анау мынау деп жаңағы адам өзі нетеді ғой, пландайды ғой, жобалайды. Сондықтан жаңа ақшаның, банктан алған ақшаның жартысын ипотеканың жаңа возрождение деген 2 комнатаға болашақ балаларға деп жаңағындай салық қояйық деп оны салдық. Сол кезде жаңағы недобросовестный жаңа нелер деген застройщиктер көбейіп кетті. Елдің ақшасын жинап алды да шетелге қашып кетеді жаңағы. Соның біреуіне біз де түстік жаңағы. Сосын енді банкқа жаңа өзіміздің үйімізді, 3 пәтерлі үйімізді салып, соны жер үй сносқа кетті. Сносқа кеткеннен кейін біз 3 пәтерлі үй алғанбыз жаңағыда. Соны жаңа банкқа салып, жаңа сол кредит алдық қой жаңағы. Сол кредитті енді анау жұмыс тоқтап қалды. Банк айтты енді жаңағыда сендердің залогтарың үйді жаңа 3 комнаталы үйді аламыз деп. Жаңа уақыт өтіп отыр. Егер жаңағы ай сайын процентін беріп отыратын болсаң, жаңағындай шамалы кішкене ақшаға жаңағы 2 комнаталы үйден қалған. Оны бүкіл қалды, не андай үйсіз қалатын болды в общем. Бір квартира снимать деп, жаңағындай бір пәтер снимать деп, шамалы жерде жаңағындай. Бәріміз сол кезде жиендерімді Алматыға келген, Астанаға келген. Менің қолымда өзімнің балаларым бар. Бәріміз бір ұядай бір комнатаны ғана снимать деп сол жерде тұрдық. Сол кезде нағыз қиыншылық, не туалет жоқ, не жоқ, ыстық су, жылы су жоқ жаңағы. Бәріміз сол жерде бір неде жаңағы бір бөлмеде тұрдық. Қиын уақыт болды, иә. Сол кездерде жаңағы енді ақшаны алып салғанда оңай. Бірақ енді оны да жаңағындай әрине бір-бірімізді кінәлап, сен кінәлісің, мен кінәлісің деп бәрі тартатын болса, жаңағындай екеуміз екі жаққа келіп жатсақ, жаңағындай қиындыққа шыдай алмай, онда дұрыс болмас еді. Соның бәріне қиыншылыққа төзіп, бір-бірімізді жаңағындай сезініп, ауыртпашылықты сезініп, жаңағы отбасылық жаңағы жауапкершілік енді ойлап түнімен ұйқы, күлкі жоқ, соны мен ойладым. Енді болмайды, енді қалған ақшадан айырылып қалмау керек. Деп жаңағындай объявление іздеп жаңағы жер болса деп жаңағындай жерді қарап отырғанмын. Бірақ та бір газеттің несі жатыр жаңағыда, соны звондап. Қарасам, жай сатамыз деді, арзан бағаға. Сосын күмәндандым, но неге арзан бағаға сатып тұр деп. Сосын жаңағы сөйлесе келе жаңағыдай Юго-Востоктан бір жақсы жер, олар да қиналып жатыр екен, сондай жағдайға түскен ау деймін, жаңағыдай наличныймен берген адамға береміз деп. Қолдағы ақшаны беріп жаңағы сол жер алды, жерге жетті, енді басқасына ештемеге жеткен жоқ, сол жердің басына жетті. Оған да шүкір дедім енді жаңағыдай. Содан енді уақыт өте жаңа сол үйді де салып алдық. Бәрі де дұрысталды, жұмыстар да пайда болды. Соны тағы да бір айта кететінім сол жаңағында бір-бірімен қиыншылыққа төзу, сыйластық бірінші орында сол. Кінәламау. Бір-біріңді кінәламай, сен кінәлісің, мен кінәлімін деп жаңағындай сөйтіп сөз таластырып, жаңағындай сөз таусылғанша сөз айтып, жаңағындай бетті ашып алмай, сол сыйластықпен жұмылып, бірігіп шешкен сол дұрыс. Мен мысалы бала ретінде айтам, енді мен ол уақытта алмас манастар тіпті кішкентай, енді оларға жай ойын күлкі болса болды ғой. Мен енді ересек подростық кезім, бірақ мен де бұл мәселе жайлы білген емеспін. Үйде
айтайын дегенім бірде бір ұрысып, бір қабақ түйіліп, сондай бір ерекше мындай көңіл күйсіз жағдай болған емес. Бәрібір үйде бәріміз жиналамыз, кішкентай ұядай жер болса да қонақ келеді бізге, кішкентай дастархан болса да ол жайылады деген сияқты. Бұл проблема жайлы мен есейе келе түсіндім, білдім. Мысалы да, мен әке шешемнің соны қалай жасырды деп айта алмаймын, бірақ қалай білдіртпей соны өткендеріне таң қаламын да сол кезеңнен. Сендерге рахмет. Сол бақытты балалық шағымыздан айырмадыңдар сол кезде бізді. Ол туралы ойламаппыз. Біз негізі шынында балаларға бірдеңе айту ондай жоқ. Ол екеуміз ғана шешеміз болды, балалар оның ештеңесін білмейді. Бірақ негізі ер адамның үлкен бір қасиеті осындай қиыншылықта көрінетін, кәдімгі бағаланатын, ол ер азамат бәрі шешім қабылдайды. Осындай стратегиялық. Әйел адам болса күнделікті тамақ, шаруа, киім кешек болса, то ер азаматтар, отбасының отағалары, олар кәдімде осындай шешім қабылдайды. Мысалы үшін, болды, біз төлемейміз. Банкқа біз жаңағы төлемейміз, осыдан бастап. Қаншама бізге звонок болды, ол да морально оңай емес. Нелер келеді, жаңағы банктың адамдары келеді, соның бәрін жаңағы сөйтіп жаңағы шешімге келдік, пәтерді ала беріңдер. То есть обошлись, можно сказать, малыми жертвами, өзіміз үшін. Хотя оңай болған жоқ. Сондықтан сондай шешім қабылдайтын жаңа сыйластықта бар ғой, но негізі жаңағы жауапкершілік болу керек та семьясына. Енді оның үстіне ең қызығы тоже айта кету керек, өйткені өмір болғаннан кейін бәрі әдемі болмайды. Өзіміздің жора жолдас жаңағы деген кісілердің бір звоногы болды бізге. Кешке жақын бір ертай сөйлесті телефонмен, сонда ой, жаңарқа шулап жатыр, сендер баспанасыз қалыпсыңдар ғой деп. Хотя біз ешкімге вроде айтқан жоқ сияқтымыз. Сол не істейсіңдер, сендер 4 баламен далада қалдыңдар ма деймі? Сондай әңгімені естігенде кәдімгідей прям переосмысление болды, что шында сыртқа ешкімнің де ештеңесі кетпейді. Тек қана өзіміз, 4 баламыз и Ертай екеуміз болды. Біз шешім қабылдаймыз болашаққа неге дегендей. Жаңағы маңайымыздағы кісілерге ешкімнің де ештеңесі кетпейді екен. И ешкім ештеңе бөліп бере алмайды, и олардан оны талап етуге де дұрыс емес. Ешкім, никто никому ничего не должен. Каждая семья принимает какое-то решение, принимает какое-то направление жизни и по нему двигается, и за это в ответе. Могут быть спуски, могут быть подъемы, но бірге болу керек. Рахмет. И в этот момент, мне кажется, важна, да, стойкость, качество, стойкость мужчины, быть опорой. Допустим, мам, сен уайымдап, қатты неткен шығарсың. Мысалы, сен папаны сабырлы болғандықтан сен де сенімді болдың, біз өтетінімізге сол қиындықтан. Рахмет. Және сендер жаңа отбасылық принциптер мен құндылықтар туралы уже айта кеттіңдер. Сендердің қарым-қатынастарыңда осылай 34 жыл бойы бір отбасы болып үйіп, бір қара шаңырақ болып, маңайыңда барлық туысқандар жиналатындай сондай отбасы болып отырсыңдар. Сондай бір дәрежеге жету үшін сендерге не көмектесті? Қандай принциптер ұстанасыңдар? Енді әкей қайтыс болды ертеректе 67 жасында. Сосын ауылда жаңағы шешей, сосын бауырым қалды. Қарындастарым тұрмыс құрып кеткен. Олар өздерінің отбасылары бар, жаңағындай. Олардың өз семьясы бар. Сосын енді мына жақта біз енді жұмысымыз бәрі түзелді. Жаңағы үй салып алдық, жаңағы неден, 2 этажды коттедж жаңағындай. Сонда дұрыс тұрмысымыз да бәрі түзелді енді.
сол кезде жаңағы кімдердің айттым Ерболға, бауырыма, жаңағындай сендерді Астанаға келсеңдер қалай болады, шеше бәрін көшіріп алайық осы жерге деп, соны жаңағындай көшіріп алғаннан көшіріп үйдің алдына бір шамалы кішкене уақытша времянка салды да, солар жаңағы көшіп келді. Қазір Құдайға шүкір, олар өздерінің алдарына қазір Жібек жолына жақсы үлкен коттедж салып, жаңағындай олар өздері алдына кетті. Бірақ шешем менің қолымда қалды. Жаңағындай енді үлкен үлкісі жаңағындай қай жерде болады, сол жерде үлкен шаңырақ, сол жерде ғой, жаңағы қара шаңырақ. Сол жаңағы туған туысқандардың бәрі жаңағы ағылып осы үйге келеді. Оның бәріне дастархан жай, бәріне етіп, ол бәрі жаңағы неге ғой, үйдің ұйытқысы, жаңағы Қарлашқаға байланысты ғой, жаңағы бәрін менің жұртымда да, өз жұртымда жаңағы ешкімді бөлмей, нағашыларына дейін бәрі осы жаңағыдай өзіне тартып, үйдің ұйытқысы болып отыр. Осы Қарлаш деп мен білемін, өз басым жаңағыдай. Сол сыйластық, ондай адамды қалай сыйламайсың? Жаңағындай шешеме де, бауырларыма да бәрінде жаңағындай не дейді, жайылып жастық деуші ме еді, бірдеме қазақтың жақсы мақалдары бар ғой жаңағындай. Иә, алдындағы бар жақсы жылы жұмсақтың бәрін алдарына тартып, ұйытқы болып отқан. Сұрағың қалай еді жаңа сен? Отбасылық принциптер. Отбасы принциптер, отбасы құндылықтар, бұлар жаңа біріншіден жаңағындай адамның ең бірінші қасиеті, бұл адами қасиеті ғой, жаңағындай адамгершілік. Сол деп ойлаймын мен, жаңағындай сыйластық, әдеп, жаңағы әдептілік, сол деп ойлаймын жаңағындай. Бірінші ұсталынған принциптер жаңағындай дөрекі сөйлеу, бір-бірін кінәлау, жаңағындай болмашы нелерге жаңағындай болмашы бір болмайтын жаттарға кейбірде қардың ашиды, жаңағы жастардың, тағы басқа жастардың емес, кейбір өз қатарлымыздың өздерінде шартпа жатады жаңағындай. Ол сондайдан енді ада болу керек енді, жаңағы ол енді тәрбиелеп адамның жаңағындай, мүмкін ана сүтімен келе ме, ол жаңағындай әлде жаңа тәрбиеге байланысты ма, әлде ортаға байланысты ма, ол енді өсіп өнген жаңа кезіндегі өзінің отбасына байланысты ма, әйтеуір соның бәрі де енді әсер етеді ғой енді адамға. Соның ішіндегі ең жақсыларын өзінің бойыңа сіңіріп, соны әрі қарай ұстанып, соны жаңағындай түп айтып келген кезде жаңағындай сыйластықпен бірігіп шешіп, сондай қиындықтар болса өтіп, қуанышты болса жаңағы ағайын туысқанмен бірге қуанып, сондай отбасы құруға тырысу керек, ұмтылу керек, жаңағындай тарылмау керек. Сол менің айтайын деген. Қарлаш, қосатын бар ма? Бәрі дұрыс. Под каждым словом. Просто мен былай негізі орысша өстім деп айтып отырмын ғой, бірақ дегенмен бір папам мен мамам қазақша сөйлейді, үйде біз орысшамыз. Сонда папамның бір айтқан сөзі бар тында. Таусылып сөйлеме. Таусылып, біз мектептен келгенде көп не етеміз, сонда осыны мен білмеймін, өзім үшін как-то түсіндім, тартынып сөйлеу керек екен. То есть таусылып соңғы сөздерін айтуға болмайды. Бет ашылмау керек. Иә, бір тартынып отыру керек та, то есть какой-то рубеж нельзя переходить, одан кейін это уже будет неправильно. Үлкен рахмет. Осымен біздің сұхбатымыз аяқталып қалды. Өте керемет бір тарихи шолу болды. Бұл да біздің әлі болашақ балаларымызға, көрермендерімізге өте пайдалы болады деп үміттенемін. Өздерінің түйерлері болады деп. Үлкен рахмет бірге болғандарыңызға, соңына дейін көргендеріңізге. Болса да, егер де біздің немере, шөбере, шөпшек, неменелер көріп жатса деймін да, балалар, тату болыңдар. Тату болыңдар. Не болса да бір-біріңе тіреу болып, жақсылықта да, қиыншылықта да бір-біріңе көмектесіп, туған екендеріңді ұмытпаңдар. Осы Алматыда көріскенше келесі подкасттарда. Рахмет.